Әртестерге алғысымыз шексіз. Бұл жаңа күн бағдарламасы. Бүгін сәуірдің 12-сі, күн сәтті сәрсенбі. Әр күн жаңа парақ іспетті. Параққа сол күні орын алған оқиғалар жазылып, тарих кітабының беті толға береді. Ал 12-ші сәуірге тиесілі қандай елеулі оқиғалар мен өзекті ақпараттар бар? Келесі бейне материалдан білейік. В 1899 жылы сәуірдің 10 күні Қазақстан геологтары ғылыми мектебінің негізін қалаушы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қаныш Сәтпаев өмірге келді. 1928 жылы 12 сәуірде жазушы Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Байжігіт Әбдіразақов дүние есігін ашты. 12 сәуір Испанияның атақты опера әншісі Монсеррат Кабальеның туған күні. Бүгін Қазақстанда ғылыми қызметкерлер күні. Бүгін халықаралық жастар ынтымақтастығы күні. Достар мен бас қосып, уақытты көңілді өткізу үшін караоке клубтарға жиылатын жандар көп. Сонда яқы караокеге барып ән айту арқылы шаршағаныңды басып, бойыңыздағы күйзелісті азайтуға болады. Аллах берген осы караокелерде қазақ әндеріне сұраныс бар ма? Бұл сұрағыңа тілшіміздің бейне материал жауап берсін. Қиналдым қоштасқанда жанарыңды, мұң шалдау сол бір сәтте қабағымды. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер, біз бүгін караокедегі қазақ әндерін қаншалықты танымал екендігін және мұнда келушілердің қазақша әндерді қаншалықты жиі айтатындығын бірге біліп көретін боламыз. Көпшілік арасында туған күн немесе айтулы мерекелерде караокелерде бас қосу әдетке айналған. Караокеге келушілердің арасынан қазақша әндерді таңдаушылардың қатары көбейген. Осы мәселеге байланысты караоке клубының арт-директоры Юнус Рахимжанның пікіріне құлақ астық. 20-30% әндер айтады, қазақтың әнін айтады, Қайрат Нұртастың әнінді айтады, Музарттың әнінді айтады, Батырхан Шүкенің ең көп әнінді айтады. Енді өзім ұлтым сыйлау керек, өзім біздің қазақтың намысы қалай айтуға болады, әнді шығару керек төбеге, сол айту керек, бәрі адамдар өзім ұлтыммен айту керек. Жігіттер керемет жігіттер, барыс жігіттер, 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 барлардай тарлардай бірісін жігіттер. Қазіргі кезде караокелерде жаңа шыққан қазақ әндері тізімге ене бастаған. Аталмыш мекемелердің басшылары бұл жағдайды сұраныстың аздығымен түсіндіргенімен, тек қазақ тілінде ән шырқауды қалайтын жастардың қарасы қалың. Құрбыларымызбен осындай караокеге жиі жиналамыз. Бізге өте ұнайды караокеде өлең айтқан. Енді көп караокелерде Ресей ағылшын әндері көп, қазақша әндері өте аз. Бірақ қазақша ән айту бізге ұнайды. Караоке қала тұрғындары мен қонақтарының жиі жиналатын орны. Бірақ көп жерлерде соңғы жылдардың үздік әндерін жанды дауыста шырқауға мүмкіндік жоқ. Себебі ән жинақтардың қазақ бөлімінде хитқа айналған әндер сирек кездеседі. Достарымен жиналып осылай караокеге жиі келіп тұрамыз. Караокеге келгенде бірақ та қазақша өлеңдер аз. Қайрат Нұртас, Батырхан Шүкенов, Орда тобын караокеде жиі орындаймыз. 2017 жылы караокеде қазақша өлеңін көп болған қалаймыз. Біздің басты байқағанымыз қазақ әндеріне сұраныс артып келеді. Демек, аталмыш мекемелер тарапынан қонақтарға жаңа әндер мен тың ұсыныстар берілуі тиіс. Ол үшін әрбір тұрғын керекті әндеріне талап қоя білу керек. Бексұлтан Орланұлы, Роман Ван, Жаңа күн. Джейран тобы өнер жымы 2016 жылы құрылған. Бастапқыда трио, одан кейін квартетке айналды. Жақында «Жүрекке жылу» деп аталатын жаңа әннің тұсауын кесті. Тыңдармандардың жүрегінен орын алған топ алдағы уақытта да әдемі, әсерлі әндермен қуанта бермек. Шығармашылықтарына биыл бір жыл толған квартеттің еншісінде бірнеше бейне баян бар. Қыздар, қайырлы таң, студияға қош келдіңдер. Қош келдіңдер, қыздар, көңілге қалай? Жақсы. Рахмет, қайырлы таң. Көңілге керемет. Таңда ерте тұрасыңдар ма? Бірден айтыңдар. Медина.
Жұмыс болса, жұмыс таңертең ерте тұр десе, әрине тұрам. Абылай мен ұйықтаған жақсы. Ұйықтайтын мүмкіндік болса, ұйықта боласыңдар. Мен күнделікті ерте тұрады кем, шыны керек. Таңғы сағат 8, 7:30 мүмкін. Себебі жұмыс, әлде оқу бар ма? Мен кішкентай кезімнен солай үйреніп кеткем, мүмкін сондықтан болар. Ол өте жақсы екен. Сонымен қыздар, жарай, топтың атауынан бірден сұрақты бастағым келіп отыр. Неге Джейран? Сөздің мағынасы қандай, неге осындай атау алдыңдар? Кім қойды жалпы бұл атауды? Қызыл кітапқа енген киіктің, сайғақтың бір түрі. Сондай әдемі жануар. Қыздар, енді Джейран тобы менің білуімше осыған дейін трио болды, иә? Одан кейін тағы да бір қыз қосылып, квартет болдыңдар. Неліктен, не себептен? Біздің тағы продюсеріміз ол кісі айтты, мүмкін енді ертең тағы бір қыз кетіп қалған жағдайда, мүмкін енді неше түрлі себептер болып жатады ғой. Күйеуге шығып кеткен кезде. Иә, күйеуге шығып кеткен кезде болмаса, басқа салаға кетіп қалған жағдайда бір қыз керек бізге деп кастинг жариялады. Бірақ кейін шешті қыздар, міне біз төртеуміз енді ғана бір сондай бір әдемі, енді жинақы, сондай барлықтарың бір-бірлеріңе жарасасыңдар, топтың сәні енді ғана кірген сияқты деп, барлығымыз қайтадан контрактқа отырдық бірге, Мединамен бірге. Сол, сосын ешкім әлі ешқайда кеткен жоқ, көріп отырсыздар. Сіздер үшеуіңіз сонда қарсы болған жоқсыздар ғой, Мединаның келгеніне? Сол күні біз жақсы араласып кеттік. Иә, біз бірден мен басында қорқам. Төртінші адам келіп, ақшаларыңыз азайып қалған жоқ па? Жоқ. Керемет, қыздар, топтың құрылғанына қанша уақыт болды? Жалпы осы уақыт ішінде қанша әндеріңіз бар, қанша бейне баяндарыңыз бар? Топтың қоржыны туралы әңгіме тарқатсақ. Аха, топтың құрылғанына жалпы 2 жыл болды. Осы 2 жылдың ішінде 2 бейне баян, 10-ға жуық ән жазып үлгердік. Егер де басқа халық әндерін санамағанда, жақын арада, құдай қаласа, тағы да үшінші бейнебаянды түсіргелі жатырмыз. Енді ол үшінші баян алдындағы екі жұмысқа қарағанда мүлдем өзгеше. Енді өздеріңіз көре жатарсыздар, көрермендеріміз де алдағы уақытта өздері көріп бағасын бере жатар. Бәрекелді. Ал енді қыздар, мысалы, топтың құрамындағы Алтынай, мен білуімше, қателеспесем, киноға да түседі, өзінің актерлық шеберлігін танытып жүр. Ал сіздерде ондай жоспар жоқ па болашаққа? Иә, сіздердің басқа қырларыңыздан біз мысалы ертеңде Мединаның басқа қырынан мүмкін Медина спортпен айналысатын шығар. Фариза тележүргізуші болатын шығар. Сондай жоспарлар жалпы. Иә, жоспарлар міндетті түрде бар. Мен өзімді болашақта тек қана әнші ретінде елестете алмаймын. Бірақ дегенмен өнерден алшақ кетпейтін шығармын. Өйткені өзімнің мамандығым кинорежиссер. Өнер академиясында оқығанмын, сондықтан мен де кино саласынан алшақ емеспін. Мүмкін енді құдай қалап жатса, кино жағынан да көріп қаларсыздар. Телевидение жағынан да мүмкін көріп қаларсыздар. Төртеуіңіз туралы керемет кино түсіруге болатын шығар, иә? Иә. Сіз режиссер болатын шығарсыз. Иә, сондай болатын шығар. Қыздар, Медина, енді мамандығына келсек, мамандық туралы тақырып қозғалды. Мамандығым бойынша балет әртісі. Кино саласына ойлаған жоқпын, бірақ мүмкін өзімді сынап көрем. Өйткені мен әнші болады деп ойламаппын. Мен биші болам, мұғалім болам деп ойлап жүрген. Аяғасына? Аяғасына әнші болып кеттім. Бүгін аяғасына актриса болып қалам. Білмеймін, көреміз бақыт кірсе. Тағы да қоса кетейін, Медина жаңа айтып кетті ғой, балет әртісімін деп. Сондықтан да бізге де тобымызға хореографтың ешқандай да қажеті жоқ. Өйткені бізге әрдайым қолдау көрсетіп, түрлі-түрлі бидің қойылымдарын қойып жүретін осы Медина. Сол қоса кететін. Продюсерлеріңіз өте мықты азамат екен. Көрдіңіздер ме? Би қоятын адам бар, кино түсіретін адам бар, киноға түсіріп жүрген актриса бар. Барлығы дайын. Музыкант бізде дирижер тағы бір қыз бар. Кармела. Төртінші қыздарыңыз. Фортепиано да ойнайды. Сіздер дайын бір ансамблсіздер ғой. Иә, рахмет. Сонымен қыздар, Джейран, иә, бұл топ несімен өзгеше? Сіздердің ерекшеліктеріңіз неде? Есімдеріңіз, иә, топтың есімі ерекше. Басқа? Тағы да біз егер ерекшелігіміз топтың ерекшелік жайында айтатын болсақ, енді қазіргі таңда Қазақстанда қыздардан құралған топтар аз емес, бірақ көп те емес. Біз енді жаңадан ашылып, енді-енді ғана қадамды басып келе жатқан топ болғандықтан,
біз стиль жағын кішкене көбірек қарастырдық. Басында іздеу үстінде болды, қалай мүмкін шығыс қыздары болып шығамыз. Мүмкін кей-поп жағы да бізге ілінді кішкене. Бірақ қазір енді аяғымызға нық тұрып, міне тағы да айта кетейін, үшінші бейнебаяннан кейін стиль жағын сіздер өздеріңізде анық көретін боласыздар. Бірақ бір стильде ғана жұмыс істейміз деп айта алмаймын. Әртүрлі европалық әндеріміз де бар. Кей-поп сенде де ән бар, қазақи ән бар, жан жақты, ауқымды. Бірақ енді біз ерекшеміз деп мен ешқалайда айта алмаймын. Әрбір топтың өзінің тыңдармандары бар, көрермендері бар. Әлі алда деп ойлайым, біз әлі өзімізді көрсету алдындамыз. Бәрекелді. Қыздар, бүгін студиямызға келіп, осындай алтындай уақыттарыңызды бөліп, әдемі сұхбатқа үлкен алғысымызды білдіреміз. Шығармашылығыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Ал енді біздің дәстүр бойынша жаңа күн бағдарламасының көрермендеріне айтар бір таңғы жылы лебізіңіз болса, мархабат. Біріншіден сіздерге рахмет. Осындай керемет бағдарламаға шақырып отырғандарыңызға, жақсы көңіл күй сыйлағандарыңызға үлкен алғыс айтамыз. Ал көрермендерге келетін болсақ, қайырлы таң, құрметті көрермендер, күндеріңіз жақсы өтсін, әрдайым күліп жүріңіздер, ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, мәңгі бейбіт аспан астында барлығымыз тыныш, тату тәтті өмір сүре берейік. Керемет қыздар, топтарыңызға тек қана сәттілік тілейміз, биік мінберден көрініп, сахна жұлдызды атануға бізде тілектеспіз. Рахмет. Ал біздің бағдарламаны келесі бейнематериал жалғастырады. Жақында Алматы қаласында Ұлы Жібек жолымен 2017 атты 9-шы халықаралық кітап және полиграфия көрмесі өтті. Көрме барысында 50-ден астам баспахана төл өнімдерін қала тұрғындары мен қонақтарының назарына ұсынды. Екі жылда бір рет ұйымдастырылатын мәдени шараны жазушы Әлібек Асқаров кітап мерекесі деп бағалады. Қазіргі мынау жаһандану заманында мынау цифрлық технология келіп жұрттың әсіресе жастардың барлығы жаңағы iPad пен iPhone-ға үңілген заманда мына дәстүрлі кітаптан қол үзіп бара жатқан шындық. Сондықтан осындай кітап көрмесі үлкен бір әсер етеді. Әсіресе жай күндері кітап дүкеніне кірмейтін жастар осында кеп мына кітап теңізін көрген кезде таң қалып жатыр. Көрмеге Индия, Түркия, Ресей, Беларусь сияқты шет елдердің кітап және баспа ісі саласының мамандары қатысқан. Жалпы көрменің мақсаты отандық баспа ісін дамыту. Шет елдермен серіктестік орната отырып, тәжірибе алмасу болып табылады. Көрмеден тек қана кітаптарды емес, сонымен қатар баспа ісіне қажетті құралдарды да кездестіруге болады. Сан алуан қойын дәптерлер, кеңсе заттары және жазу, сызуға арналған құрал жабдықтарды осы жерден таба аласыз. Мәдени шараға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің баспа үйі де қатысты. 1934 жылы оқу ордасымен қатар ашылған Қазақ университеті баспасының негізгі мақсаты еліміздің жоғары оқу орындарын салалық және пәндік оқулықтармен қамтамасыз ету. Бізде жыл сайын 500-ден астам оқу құралдары, оқулықтар, монографиялар, оқу әдістемелік құралдар шығарылады. Сондай ақ басқа да кітаптан басқа да өнімдер шығарылып отырады 1000-нан астам. Жалпы сондай ақ біз оқу құралдарының 30 түрлі бағыты бойынша ғылыми оқулықтар шығарамыз. Оның 70% қазақ тілінде. Сонымен қатар 2000-нан астам авторлық келісім шарттарға қол қойылған. Алматы кітап баспасы 99-шы жылда бастап баспа жұмысымен айналысып келеді. Биыл 17 жыл баспа жұмысымен айналысып келгенімізге. Біздерде бүгінгі күні осы 17 жылдың ішінде 3000-нан астам кітап жарық көрді. Таралымы 40 миллионнан асты. Көрмеде түрлі жанрдағы кітаптар бар. Әдеби, ғылыми, танымдық еңбектер әсіресе студенттер үшін таптырмас дүние болды. Көрмеге келушілер кейбір баспа үйінің қызметкерлерімен етене танысып, пікір алмасып, пайдалы кеңестерімен бөлісті. Тойгүл Нұржанқызы, Роман Ван, Жаңа күн. Теледидар көру адамдардың уақытын алып пайдалы іспен айналысуына кедергі келтіреді деседі.
Бірақ жаңа күн бағдарламасын көру арқылы сіз көп деген тың ақпараттармен танысып, түрлі қолынер бұйымдарын жасауды үйренесіз. Сонда яқы түрлі лайфхактарды тәжірбе жүзінде қолданып, танымал тұлғалардың сұхбатын тыңдауға болады. Олай болса, әр таңда біздің бағдарламаны өткізіп алмаңыз. Кезекте тағы бір қызықты бейне материал. Қолөнер мәдениетінің қазақ тарихында алар орны ерекше. Көшпелі өмір салтынан байланысты қазақтардың аспаптары мен бұйымдары ертеде ағаш пен теріден жасалған. Қолөнерге жетік шеберлер әсіресе ағаштарды жону арқылы сан түрлі аспаптар жасап, қажетке жаратқан. Шебер Нұрлан Абдрахман осы өнерді дамытып, ата-баба мұрасын жалғастырып жүргеніне бүгінде 44 жылдан асыпты. Көп жылдар оркестрлерде ойнадым. Ойнап жүріп, сол оркестрлерді зерттеп, осы аспаптардың, біздің қазақ халқының ұлттық аспаптарының тоқыраған кезі ғой 70-ші жылдар, сол енді бастап, фольклор дегеннің екенін біліп, фольклорлық аспаптарды дамыту, зерттеу жұмыстары дами бастады, үрдіс сол болса, уақыттан басталды деп айтуға болады. Қобыз көнеден келе жатқан қазақ халқының музыкалық аспабы, скрипка аспабының атасы саналатын қобыздың арғы тегі садақтан шыққаны ғылыми түрде дәлелденген. Қобыз, қайың, арша сияқты ағаштардың тұтас бөлігінен шауып жасалады. Бас, кеуде, аяқ деген үш бөліктен тұрады. Төменгі бөлік терімен қапталып, оған тиек қойылады. Екі шегі жылқы қылынан тартылады. Аспап мүмкіндігі зор. Әр қилы дауысты оның ішінде табиғи дыбыстарды айнытпай шығарады. Нағыз енді қазақтың қара қобызы мынау, осы қобыздар ерте заманнан келе жатқан, мысалға айтады, сал серлер ойнаған, бақсылар істеткен дейді, енді оның бәрі аңызда неше түрлі айтылады, бірақ әзірге нағыз қазақтың мұңзарын жүректі қозғайтындай музыкаларды осымен ойнап жүр, біздің әзірге заманға орындаушылар өте жоғары шеберді орындап жатыр. Қобыз сөзі қобыдан шыққан дыбыс деген мағынаны білдіреді. Қазақ халқы үшін қобыз киелі аспап болып саналады, себебі қобыз тартқан бақсысынды жандардың адам тағдырына әсер ететін күші бойында үлкен қабілеті бар болған. Қобыздан шыққан үн адам бойындағы әлсіздікті, жағымсыз күштерді сыртқа шығарады. Қыл қобыздың ерекшелігі жайында шебер ұзақ уақыт айтуға болады дейді. Қыл қобыздарды өзіміздің енді жүрегіміз сүйіп жасаймыз. Дауысын тыңдаймыз, осындай болса екен, өзгермес екен деген ойдамыз. Шамамыздың келгенше сол формуларды сақтап, міне, бұрынғы музейде тұрған формуларды көрдіңіз бе, сақтап жасап отырмыз. Орындаушылар өте жақсы орындайды. Нұрлан Абдрахман түрлі аспаптар жасай жүре жеке шығармашылығын дамыту үстінде. Түрлі саз аспаптарының жасалу технологиясын жетілдіріп, дыбыстық сапасын арттыру мақсатында зерттеулер мен тәжірибелер жүргізіп жүр. Оның жинақтаған тәжірибесі мен зерттеулер нәтижесі шетелдіктердің де мәдени қайраткерлерін қызықтырып, оған сан рет өзге елге тәжірибе алмасуға ұсыныстар түскен. Музыканың әрленуі жаңа шаланатындай, аспаптардың да жасалу үлгісі өзгеруде. Заманның өзгерісі болды ма, жоқ әлде қалай болды, көптен бері осы қобызды мен жасағым келмей жүргім, соңғы жылдары ғана жасай бастадым. Себебі бұл қобыздың кіргеніне бір 20-30 жыл болып кетті. Бұның енді ойнауға ыңғайлылығына қарай елдің бір осыған көшіп кетті. Негізгі біздің қобыздарымыз ана өбірі отырған қобыздар, төрт-жеті қобыздар, ескі қобыздар. Қазір енді ол көп өзгеріс күш алып жатыр. Бұған кейбір музыканттар қарсы, кейбіреулер мынаның дыбысының тұрақтылығына, әдемілігіне қарап, бұрынғы қобыздарымыздың жері тері болған, тері ыстық суық уақытында өзгере береді, ноталар өзгеріп кетеді, сондықтан көп ел осы ағашқа көшіп кетті енді. Оркестрмен түрлі күйлерді тамылжыта орындап, жұрттың делебесін қоздырып жүрген музыканттар арасында да заманауи үлгідегі қобыздарға көшіп кеткен. Дыбыстағы ерекшелікті тәжірибелі мамандар ғана аңғара алады.
Шебер, музыкант Нұрлан Абдрахман отырар сазы және Құрманғазы атындағы оркестрлердің құрамында қызмет ете отыра аспаптарға тікелей ізденістер жүргізген. Олардың зерттеулерінің нәтижесінде жетіген шертер, бас шертер, контрабас және саз сырнай, сыбызғы, шаңғобыз, қылғобыз сияқты аспаптарды қайта жаңғырта отырып, қазіргі заман талабына сай үлгіде жасап шығарған. Бірақ заманның ағымына ілесем деп жүріп, аспаптың құндылығын жоғалтпау керек деген шебер бұнда жаңашылдыққа көңілі толмайтынын айтып қалды. Бұған ішіміз жыламайды, бірақ бүтін музыканттар осымен ойлағандықтан амалсыздан біздер жасап атырды. Өз басым, өзім бұған онша көңілім бұрмайды. Бұрынғы өзіміздің ұлттық формамыз сақсап, терден шыққан дыбысты жақсы көрем. Мысалға қылғобыз, сол баяғы бақсылар ұстаған, бұрынғы сал серілер ұстаған замандағыдай әлі сақталып келетір қылғобыз. Сахнада қобызды жандарына серік етіп, жаңашылдықпен алға ұмтылып, қобыз дыбысын эстрадалық бағытпен үндестіріп жүрген асыл тобының арулары бүгінде көпке танымал, және қобыз арқылы олар өзге әртестерінен ерекшеленеді. Тарихқа үңілер болсақ, кешегі қыласты қобыздың атасы, Құрманғазыны күй атасы деп атап жүрміз. Олар аспапты алғаш ойлап табушылар емес, күй жанрын ұрпақтан ұрпаққа жалғастырған алтын көпір, дәулескер күйші, саңлақ сазгерлер. Марал Сатқанғалиева, Роман Ван, Хабар, Жаңа күн. Ұйқыдан енді оянып, Хабар арнасын қосқан көрерменге қайырлы таң тілейміз. Сіздер жаңа күн бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгінгі күндеріңіз сергектікке жарамды, іскерлікке орамды болсын деп отырып, кезекті тағы бір бейне материалға береміз. Барабан, ұрмалы, музыкалық аспап, ежелде діни ғұрыптар, жаугершілік заман мен дәстүрлі би өнеріне байланысты дүниеге келген аспаптың бүгінгі қызметі тек қана музыкалық мақсаттарға негізделген. Барабан музыкалық мектеп оқушыларына етені таныс болса да, былайғы жұрт оны үйренудің қажеттілігі мен маңызы, ерекшелігі мен әсері жөнінде біле бермес анық. Сондықтан бүгінгі хабарымызда барабан үйрету курстарының қызметіне тоқталуды жөн көрдік. Барабан ұмытылмас әсерлер сыйлайтын ұрмалы аспаптар тобына жататын музыкалық құрал. Менің бұл аспапты жаныма серік еткеніме 10 жылдан асты. Біз курсқа келушілерге нота үйретіп, не болмаса аспаптың бетін таяқшамен соғудың классикалық үлгісін ұзақ уақыт бойы қайталай беріп, жалықтырмауға тырысамыз. Оқушының қабілетімен қабылдауы әртүрлі болғанына қарамастан, бірден композицияға кіретін қиын элементтерді аздап ойнауды көрсетеміз. Барабан аспабында ойнауға машықтануды мақсат тұтатындардың ең кішкентайы 5, ал үлкені 68 жаста. Кәсіби музыкант болмаса да жаны сүйетін аспаптан барынша ләззат алу үшін арнайы шеберлік сыныптарына жазылатындардың алғашқы сабағы аспаптың ерекшелігімен танысып, таяқшаны дұрыс ұстауға дағдыланудан басталады. Одан әрі арнайы санақтың ретімен бірнеше техникаларды орындауды үйренесіз. Әуелгіде ойлау жүйеңізді бірізді реттілікке салып, қимылдарды тез арада ілесе орындауға үйрету қиын, бірақ ондай жылдамдық тәжірибе мен еңбек арқылы келеді дейді маман. Мен барабан сыныбына 4 айдай болып барып жүргеніме. Көп нәрсе үйрендім, бірақ әлі де болып бармай қойсам болады деп айта алмаймын. Өйткені мен білгенімше әлі алдыда көп мақсаттар бар. Кішкентай кезімде мен барабан сыныбына барғым келді, бірақ әкешімде онда мені беруге мүмкіндік болмады, өйткені мен фортепиано және гитара сыныбына барып жүргем. Бір қарағанда барабан аспабының даңғаза дауысы жүйкені шаршатып, ал таяқшамен алдындағы аспапты соққылай беру мағынасыз көрінсе, онда маманның пікіріне құлақ түріңіз. Білген адамға барабан аспабында ойнаудың берері мол. Әсіресе кішкентай балаларда күрделі мәселені бірнеше ұсақ бөліктерге бөліп, шешуге бейім ойлау жүйесін қалыптастырады. Мектепте дайын жауаптарды жаттауға үйренген балаларды тәртіпке әрі ырғақты тыңдап отырып, өз қатеңді өзің табуға, онымен жұмыс істеуге баулиды. Керемет көңіл күй сыйлайды. Музыканы сезінуді, ырғақты түсіне білуді үйретеді. Барабанның бар қасиетін бір бейне материалға сыйғыза алмасақ та, сізге пайдалы ақпарат пен танымдық деректер сыйлап,
бұл аспап туралы сізде жақсы пікір қалыптасуына, азда болсын үлес қосу басты мақсатымыз. Динара Тілеубек, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Таң атысымен көңіліңізді көтеріп, сергектікке бөленгіңіз келсе, қызықты бейне материалды көріп, пайдалы кеңестерді көңілге түйемін десеңіз, денеңізді шынықтырып, дәмді ас мәзірін іздесеңіз, әр таңда Жаңа Күн бағдарламасын жіберіп алмаңыз. Назарларыңызға тағы бір бейне материалды ұсынамыз. Қазіргі таңда үйімізді пердесіз елестету қиын. Олар өзіндік әдемілігінің арқасында декордың функционалды және пайдалы элементтерінің қатарына кіреді. Перде әдетте бөлмеге сән беру, дыбысты бәсеңдету, көше шаңы мен ас үй ысынан және күн сәулесінен қорғау мақсатында қолданылады. Дайын перделердің талғамыңызға сай қарап, сатып алуға болатын дүкендер көп болғанымен, кейінгі кездері арнайы тапсырыс беріп, қолдан тіктіру белең алып жүр. Осыған орай біз бүгінгі бейне материалымызды пердеге арналған маталарды қалай таңдау керек деген тақырыпқа арнадық. Бүгінде перделерге арналған стильдердің алуан түрі бар. Мәселен, мынадай классикалық маталардан дайындалған перделер кез келген бөлмеге жақсы үйлеседі. Бөлме кең болса, суреттегі бейнелердің үлкен болуы, ал кішкентай болса, гүлдердің майда болғаны дұрыс. Үйіңізде жарық мол болса, түсі қанық әрі қою түстерді алуға қорықпаңыз. Ауыр маталардан тігілген пердені терезесі аласа, күңгірт бөлмеге іле алмайсыз. Қандай мата таңдау керектігі де тікелей үй интерьерімен байланысты. Матаның құрамы тығыз әрі қатты болса да, күн өткізетін барқыттан тігілген мақта не жүн қосылған перделерді жатын бөлмеге ілген дұрыс. Себебі ұйықтап жатқан кезде күн сәулесін түсірмеу үшін осындай қалың матадан жасалған перде қажет. Тіпті олардың бөлмені жылы ұстап, терезеден суық өткізбейтін қасиеті бар. Драпталған түрлі ою-өрнектермен кестеленген перделер қонақ бөлмеге дәл келеді. Себебі кең бөлмеде перденің түрі де, түсі де анық көрініп, бөлмені жайлы етеді. Сонымен қатар ашық жұқа матадан жасалғанын қаласаңыз, жібек, атлас, сәтен секілділерін таңдауға болады. Алайда жұқа матадан тігілген перделер күн сәулесі әсерінен түстері тез өңетінін ескерген жөн. Модерн стиліндегі маталар осындай көлемді әрі айқын бедерлермен болады. Қазір кеңінен қолданыста жүрген материал. Негізінен бір бөлмеге толықтай арналған перде болмайды. Ол бөлмедегі интерьер дизайны, жиһаздың түсі мен басқа элементтер үйлесіп тұрса, қонақ бөлмесінің пердесін жатын бөлмеге ілуге әбден болады. Перденің қабырғаның түсімен бірдей болуы міндетті емес, сондықтан бейтарап түстегі перделерді таңдай беріңіз. Олардың ішінде тұтынушылар жарса пайдаланатын бірнеше түс бар. Олар ашық қоңыр, ақшыл сұр, ақшыл сары. Пердені жайма, дастархан немесе бөлме жиһаздарымен бірдей түсте алмаған дұрыс. Перде қанық, ашық түсті болған кезде ғана бөлмеде үйлесімділік болады. Динара Тілеубек, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Сүйген құпия
Келер күннен күдер үзбеген жан толағай табысқа жетеді. Сондықтан әр таң сіздерге жаңа табыс пен бақ тала келсін. Бүгінге осы, хабар арнасында қайта жүздескенше.